біздің атамыз Қалдыбаев Қабатай 1918 жылдың 5 мамырында Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданы Салдатское ауылында дүниеге келді. 2020 жылдың 11 қаңтарында 102 жасына қараған шағында дүниеден өтті. Ол 1939 жылы Қызыл армия қатарына шақырылып, 1941-42 жылдары 18-ші армия 60-ші дивизияның атқыштар полкы құрамында Кавказ майданында Новороссийск Краснодар маңындағы шайқастарға қатысты. Және атамыздың қолына атақты Максим пулеметін сеніп тапсырған. 1942 жылдың ортасында неміс әскерлеріне жасаған шабуыл кезінде жарылған снарядтан есінен танып қолынан жарақат алады. Қолынан кем болғанына байланысты ол демобилизацияға ұшырайды және өзінің туған жеріне қайтып келеді. Ұлан ауданы Ақтау кентінің кен байыту комбинатында өртке қарсы қызметінде көп жылдар бойы қызмет атқарады. Үлкен атамыз 3 бала, 8 немере және 6 шөбере тәрбиеледі. Атамыздың мамандығын ұлы мен екі немересі жалғастыруда. Біз оның еңбегін және өмірін үлгі тұтамыз. Жасылмен бояп қойған ба? Жап-жасыл таудың бөктері, қырлар да мынау ойлар да жап-жасыл болып көктеді. Соғыстың соңғы көктемі. Көп болды жасыл тауларға, жап-жасыл бұлттар шөккелі. Әкелді шуақ, барманға соғыстың соңғы көктемі. Соғыстың соңғы көктемі, көп болды нұрын төккелі.